Жаңа оқу жылы басталғалы Шардара ауданында бір қатар білім ұялары штаттық режимде жұмыс істеп келеді. Ауылды жерлерде интернет желісі баяу болғандықтан оқушылар мектепке баруға мәжбір. Бүгінде аудандағы 6 білім ордасы офлайн оқыту жүйесіне көшкен. Толығырақ тілші материалында. Мұнайлы база елді мекеніне қарасты Ыбырай Алтынсарин атындағы шағын бастауыш мектебі штаттық режимде жұмысын жалғастырып келеді. Аталған білім ұясында барлық карантиндік талаптар сақталған. Бір сыныпта тек 15-ке жуық оқушы ғана дәріс алады. Сонымен қатар мұғалімдер де оқушылардың ара қашықтықты сақтау режимін жіті қадағалауға алған. Өте қиын. Мен балалардың барлығының мектепте жалпы білім алған қалаймын. Өйткені мен мұнда жүргенде оларға үйрететін үйде ешкім жоқ. Біреулерде бар болса болатын шығар. Көп ата-аналарда мен ойлаймын, жұмысқа кеткенде балдарына білім үйрететін адам болмай қалады. Сондықтан мен барлық балаларын мектепте оқығанын қалаймын. Бастауыш сыныпта оқитын Әселдің арманы елімізде төтенше жағдай тезірек аяқталып, басқа оқушылар да өз мектептеріне барып дәріс алса дейді. Өйткені оқушылар онлайн режимдегі білімнен әбден шаршаған. Бәрік барлар карантин ашырып, бәрік барлар сабақ оқыса екен. Бәрік бары білім алса екен. Бүгінде аудан бойынша 30 білім ошағы болса, онда 19383 бала онлайн режимде дәріс алып жатыр. Ал 228 бала офлайн білім алуда. Алдағы 2-90-да кезекші сыныптар ашылады деген жоспар бар. Онда тек бастауыш сынып оқушылары оқытылмақ. 2021 жаңа оқу жылын біз індеттің өршуіне эпидемиологиялық жағдайға байланысты 24 мектеп қашықтан оқыту форматында технологиясын пайдаланып оқып жатыр. 6 мектебіміз біздің штаттық режимде оқып жатыр. 5 және 180 балаға дейінгі Шалғай ауылдық мекендерде орналасқан 6 мектебіміз штаттық режимде білім алып жатыр. Айта кетейік, бүгінгі күні барлық мектеп дезинфекциялық және санитарлық қауіпсіздік құралдарымен қамтамасыз етілген. Оның ішінде тепловизор, санитайзер және кіреберістегі қорғаныс кілемдері де бар. Сондай-ақ оқушылар да бетпердемен қамтамасыз етілген. Айдана Қуанышқызы, Гүлмаржан Молдадыш, жаңалықтар.